Баршаңызға қайырлы күн. Мен бүгінгі видеомда үйде өсірілетін гүлдердің тарихымен бөліскім келіп отыр. Алайда қазіргі кезде көпшілік жұлынған гүлге қарағанда ыдыстағы сәндік бөлме гүлдерін сыйға тартуды жөн көреді. Әсіресе гүл сүйер қауым арасында кеңінен танылып кеткен әйел бақыты және еркек бақыты гүлдерін сыйға тартатындар көп-ақ. Ендеше осы екі гүлдің үй жағдайындағы күтімі, аурулары және көбейту жолдары туралы төменнен оқып біле аласыздар. Әйел бақыты гүлі бұл нағыз шаңсорғыш өсімдік. Ол ауаны жақсы тазартып, оргтехника сәулесінен келінетін зиянды бәсеңдетеді. Сондықтан бұл гүлді кеңсеге өсіруге кеңес беріледі. Ал үй ішінде қонақ бөлмеге немесе жұмыс істейтін компьютер немесе теледидар тұрған бөлмеге қойған дұрыс. Халық арасында әйел бақыты гүлі туралы түрлі әңгіме бар. Соның бірі бұл гүл көңіл күйдің өлшемі саналады. Яғни егер үйде, кеңседе үнемі ұрыс-керіс болып түсінбеушіліктер орын алса, онда гүлдер солып гүлдемей қалады. Тікелей түскен күн көзін ұнатпайды, бірақ жарықты жақсы көреді. Сондықтан бұл гүл шығыс жақтағы терезеге қойған дұрыс. Ылғалды топырақты өте жақсы көреді, бірақ батпақты болмау керек. Егер гүлге күнделікті су бүркеп тұратын болсаңыз, онда қанық жасыл түсті жапырақтармен сізді қуантатын болады. Әйел бақыты гүлін көктем мен жаз айларында сәуірден қыркүйекке дейін 2 апта ішінде бір рет тыңайтқыш жиынтығымен қоректендіріп отыру керек. Ал күз-қыс айларында гүлге тыңайтқыш беруді тоқтатқан дұрыс. Әйел бақыт гүлін басқа ыдысқа ауыстыру. Бұл гүл тығыздықты жақсы көреді. Тамыр тығыз болған сайын молынан гүлдейді. Ал егер гүл тамырды топырақтың сыртына шығып, тым тарылып кетсе, онда оны жаңа ыдысқа ауыстыру керек. Ең дұрысы мұны көктемде жасау және алдыңғысынан қатты үлкен ыдыс таңдаудың қажеті жоқ. Басқа ыдысқа отырғызған соң 5-6 күнге дейін суғармауы дұрыс. Астындағы топырағы толық кепкенін күту керек. 8 наурызда кеңінен таралған бұл гүл ана жүрегі гусмания. Мерекеде көпшілік арасында ана жүрегі атанып кеткен гусмания гүлінің де өтімі күшейді. Егер мерекеде осындай сыйлық болған болсаңыз, немесе үйіңізде бар болса, оны күтімі мен түрлері туралы кеңестерде біле жүргеніңіз абзал. Гусманияны гүлдеу уақыты оның сұрпына және күтіміне байланысты болады. Гүлдің күтімі жарық. Тропикалық гусмания мол жарықты қажет ете бермейді. Шамалы жарық түсетін жер болса жеткілікті. Тікелей түскен күн сәулесі жапырақтарды күйдіріп жібереді. Суғару. Гусмания гүлі ылғалды қатты жақсы көреді. Гүлдеп тұрған мезгілінде шұңғыл, бірақ гүл құмырасы ішіне батып тұрмайтындай ыдысқа таза су құйып, гүлдің астына қою керек. Ыдыстағы суды айына бір рет ауыстырып тұрған жөн. Ал гүл топырағына суды аз мөлшерде дымқылдап қана қоямыз. Гүлдеп болған соң тек топырағына ғана су құямыз. Сонымен бірге ылғандыру үшін жапырақтарына су бүркіп тұрған жөн. Қоректендіру. Гусмания гүлін мамыр айынан тамыз айына дейін арнайы бромелияларға арналған тыңайтқышпен айына бір рет қоректендіреді. Ал жалпы гүлдерге арналған тыңайтқышты қолданғанда басқа гүлдерге
құятын мөлшерден 2 есе аз мөлшерде қолдану қажет. Гусмания гүлін үлкен ыдысқа отырғызудың қажеті жоқ. Ал егер ол сізге сыйлыққа келген болса, немесе сатып алған болсаңыз, онда сатушы ыдысты ауыстыру қажет, немесе керек емес екенін жөнінде айтқаны дұрыс. Гүлдеуі гусмания гүл ашпаса, онда оны гүлдетудің оңай тәсілі бар. Ол үшін шіріген алма немесе банан қабығы керек. Шіріген жемістің гүлдің топырағына қойып, бетін полиэтилен қалтамен жауып қою қажет. Бұл гүл қазіргі таңда еркек атанып кеткен. Гүлді өсірудің қысқа сипаттамасы. Қысқы мезгілді өсімдікке өте мол жарық қажет. Ал жазда гүлді шамалы көлеңке тұсқа қойған жөн. Температура жылы мезгілде гүлді 25 градустан жоғары болмайтын жерге қойған дұрыс. Ал қысқы мезгілде 12 градустан төмен емес бөлмеге қою керек. Суғару. Драцена гүлін суғарғанда өте мұқият болу қажет. Ол топырағында тұрып қалған артық ылғалды мүлде жақтырмайды. Өсіп жатқан кезінде драценаны молынан жүйелі түрде суғарған жөн. Топырағының беткі қабаты 20-30 мм тереңдікте құрғаған кезде суғару қажет. Ауаның ылғалдылығы. Қысқы мезгілде бөлмедегі ауа тез құрғап кеткендіктен драцена гүлін күніне 2 мезгіл бүркігіштен су шашып ылғалдап тұру керек, немесе анда-санда жылы суға шомылдырып тұрған жөн. Тыңайту. Драцена гүлінің топырағын және жапырақты өсімдіктерге арналған минералды тыңайтқыш жиынтығымен сәуір айынан бастап қыркүйекке дейін 15 күнде бір рет қоректендіру қажет. Ал қысқы мезгілде ешқандай тыңайтқыштың қажеті жоқ. Тыныштық кезеңі. Ол қазан айынан басталып сәуір айында аяқталады. Алайда өсімдік тыныштық кезінен тек салқын жерде тұрса ғана кетеді. Фикус гүлі туралы мәлімет. Фикус ең көп таралған бөлме гүлі. Оның 1500-2000-ға жуық түрі бар. Бұл гүл бөлмедегі көмір қышқыл газын жұтып оттегіні бөледі. Сондай-ақ бөлме ішін ылғандырып, улы заттардан тазартады. Жапырақтары арқылы бөлме ішін шаң-тозаңнан сақтайды. Оттегіні күндіз бөліп, түнде жұтатын қабілетке ие. Фикус жатын және балалар бөлмесіне қоймағаныңыз абзал. Мамандар фикусты ас бөлмеге немесе терезесі тас жолға қарайтын бөлмелерге қоюға кеңес береді. Жылдың барлық мезгілінде бір қалыпты суғару қажет. Суаратын судың бөлме температурасы деңгейінде жылы болғаны лазым. Жапырақтарын дымқыл матамен сүртіп тұру керек. Ол фикусқа әрі ылғалдылық беріп, әрі жапырақтарын шаңнан тазартады. Ұсақ жапырақты фикустарға су бүркіп тұру қажет. Фикустың барлығы шіріген көң мен құнарлы топырақты ұнатады. Көктем кезінде топырағының беткі қабатын тазалап алып, жаңа топырақ салып тұрған абзал. Ертеде жас жігіт тайпа басшысының қызына ғашық болады. Оны білген қыздың әкесі жігітке қатал шарт қояды. Шарт бойынша ғашығына қол жеткізу үшін жігіт таяқты алып топыраққа қадап суғару керек және оны таяқтан 5 тәулік ішінде жапырақ өсіп шығуы тиіс болған. Жігіт күн-түн демей таяқтың түбін қопсытып суғарумен болады. 5-ші тәулікте әлгі таяқта жапырақтар пайда болып, ол әдемі драцена ағашына айналады. Жігіт ғашығына қол жеткізіп, екеуі бақытты ғұмыр кешеді. Сондықтан ондағы халық
трацина гүлін бақыт ағашы деп атайды. Трацина жапырақтары түсе бастаса, жылы сумен шомылдырыңыз. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.